Саламатсыңдар ма, балалар? Бүгін қазақ тілінен 10 сабақты өтетін боламыз. Ең алдымен арнамызға жазылып, арнамызда шыққан жаңа сабақтарды жіберіп алмас үшін қоңырашаны басып қоямыз. Және де ТЖБ, БЖБ, БЖБ жауаптарын біздің арнамыздан таба аласыңдар. Сонымен балалар, сабағымызды бастайық. Табиғат ғажайыптары, дыбыс үндестігі. Суретті сызбаның көмегімен мәтіннің мазмұнын болжауды. Сөздерді дыбыс үндестігіне сәйкес айтуды үйренемін. 42-ші жаттығу. Суретті сызбаға қарап мәтіннің мазмұнын болжа. Мәтін не туралы? Балалар, бұл жерде біз көбелекті қуып бара жатқан баланы және көбелектің өсу процесін көріп тұрмыз, иә? Сол себепті бұл мәтін бізде менің ойымша көбелек туралы, иә? Өлеңді мұқият тыңда, өз болжамыңның дұрыстығын тексер. Енді ғана ұшқаным мені неге ұстадың? Дәу көбелек болғанша жүріп өтем жолғанша. Деп көбелек шақты мұң баса алмастан аптығын. Жұмыртқадан жаралып, жапырақтан нәр алып, жұлдыз құртқа айналдым, бой түзедім таранып. Қабықтарым алғашқы бірнеше рет алмасты. Кие бермей әлдіне еліктедім сәнге де. Жамыл қорап сыртыма енем сосын ұйқыға. Күнде өсіп толамын, қуыршақ та боламын. Көбелек боп жетіліп, қанатымды қағамын. Мың құбылған түскенем, жарысамын құспенен. Бөкен әшенов. Балалар, біздің болжамымыз дұрыс екен, иә? Бұл жерде бізде мәтініміз көбелек туралы екен. Мәтінге ат қой. Мәтіннің аты көбелек, яғни көбелек деп біз ат қойсақ болады екен, иә? Қарамен жазылған сөздерге жалғау не себепті бірде жуан, бірде жіңішке жалғанады? Бұл жерде бізде қарамен жазылған сөздер жұлдыз құртқа түске сөздері екен, иә? Жұлдыз құртқа түске сөздерінде жалғау бірде жуан, бірде жіңішке болып жалғанып тұр. Оның себебі, егер сөздің соңғы буынындағы дауысты дыбыстар жуан болса, онда жуан жалғанады. Ал егер соңғы буын жіңішке болса, онда жіңішке жалғау жалғанады екен. Мысалы, бізде жұлдыз құртқа сөзіндегі бізде түбірі жұлдыз құрт болады, иә? Жұлдыз құрт дегеннің соңғы буыны құрт сөзі болады, иә? Құрт сөзі бізде жуан буын болғандықтан оған біз жуан жалғау жалғайды екенбіз. Яғни жұлдыз құрт қа, яғни бізде жуан жалғау болып тұр, иә? Ал түске сөзінде бізде түс сөзі жіңішке буын болғандықтан оған жіңішке жалғау жалғанады екен, яғни түске. Келесі 43-ші тапсырма. Көп нүктенің орнына тұсындағы қосымшалардың тиістісін қойып жаз дейді, иә? Бізде бағандағы сөздер табиғаттың ғажайыптары, көкектің дауысы, ауылдың маңы болады екен. Екінші, қырманға бару, мектепке келу, қуыршаққа кигізу, кемеге міну. Үшінші, үлкендерден үйрену, жіптен тоқу, матадан тігу. Түбір сөздің соңындағы және қосымшадағы бірінші дыбыстың астынсыз. Олардың қандай дыбыс екенін айт. Содан өзім қорытынды жасам. Балалар, бізде түбір сөздер, ең біріншідегі түбір сөз ол табиғат болады екен, иә? Табиғат дегеннің соңғы дыбысы ол Т әрпі, иә? Ал жалғаудағы тың, яғни тың жалғауындағы алғашқы әріп ол Т. Яғни табиғаттың екі дауыссыз дыбыс бірге келіп тұр, иә? Келесі көкектің сөзі. Көкектің сөзіндегі түбірі көкек, оның соңғы дыбысы К дыбысы болып тұр, иә? Ал тың жалғауындағы алғашқы дыбыс ол т дыбысы екен, иә? Яғни екі дауыссыз бірге келіп тұр. К, т дауыссыз дыбыстары бірге келіп тұр екен. Келесі ауылдың сөзіндегі түбірі ауыл болады. Оның соңғы дыбысы л әрпі болады. Ал оның жалғауындағы д дыбысы ол дауыссыз болып келеді, иә? Яғни л, д дауыссыз дыбыстары екеуі бірге қатар келіп тұр екен. Келесі екінші бағандағы ол қырманға сөзі, иә? Қырманға сөзіндегі түбірі қырман. Қырман дегендегі соңғы дыбыс
Н болады. Ал жалғауындағы алғашқы әрпі Ғ. Яғни НҚ даусыз дыбыстары екеуі бірге келіп тұр екен. Мектепке сөзі. Мектепке сөзіндегі түбірі мектеп. Оның соңғы дыбысы П. П дыбысы. Ал жалғауындағы алғашқы Ә дыбыс К болады екен. Яғни екі дыбыс, екі даусыз дыбыс бірге келіп тұр екен. Келесі қуыршақ қа. Бұл жерде де екі даусыз дыбыс бірге келіп тұр. Яғни түбірдегі соңғы дыбыс қ, ал жалғаудағы ең алғашқы дыбыс ол қ. Екеуі бірге қ даусыз дыбыстары болып екеуі бірге тұр екен. Келесі кемеге сөзі. Кемеге сөзіндегі түбір кеме болса, оның соңғы дыбысы е дыбысы екен, яғни ол дауысты дыбыс. Ал жалғаудағы алғашқы дыбыс ол г дыбысы екен, яғни е г дауысты және дауыссыз дыбыстары бірге қатар келіп тұр екен. Келесі үлкендерден түбірі үлкендер. Үлкендер дегендегі соңғы дыбыс р дыбысы, ал жалғаудағы алғашқы дыбыс д дыбысы. Р д дауыссыз дыбыстары бірге келіп тұр. Жіптен. Жіптен сөзіндегі түбірі жіп, ал оның соңғы дыбысы п дыбысы екен, ал тен деген жалғаудағы алғашқы дыбыс ол т дыбысы екен, енді п мен т екеуі бірге дауыссыз дыбыс болып бірге қатар тұр екен. Келесі матадан сөзі. Матадан сөзіндегі түбірі мата. Мата сөзіндегі а дыбысы дауыссыз, ол соңғы дыбыс. Ал дан дегендегі алғашқы дыбыс д, а мен д, яғни дауысты дыбыс пен дауыссыз дыбыс екеуі бірге қатар келіп тұр екен. Дауыссыз дыбыстардың бір-біріне ықпал етіп өзара сәйкестеніп айтылуын дыбыс үндестігі деп атайды. Мысалы, қаздар, тастан, қабы. Келесі 44-ші тапсырма. Суреттегі зат атауларын үш жақта тәуелдеп айт. Балалар, бұл жерде бізде ит, доп және де тауық берілген екен, соны бірінші, екінші, үшінші жақта, яғни тәуелдеп айтуымыз керек екен. Бірінші жақта менің итім, екінші жақта сенің итің, сыпайы түрде сіздің итіңіз, үшінші жақта оның иті болады екен. Доп сөзі менің добым, бірінші жақта, екінші жақта сенің добың, сыпайы түрде сіздің добыңыз, үшінші жақта оның добы. Келесі тауық. Бірінші жақта менің тауығым, екінші жақта сенің тауығың, сыпайы түрде сіздің тауығыңыз, үшінші жақта оның тауығы. Тәуелдің жалғау жалғанған кезде түбір сөздердің қандай өзгеріске ұшырағанын айт. Сөз қатаң к, қ, п дауыссыз дыбыстарының біріне аяқталып, оған дауысты дыбыстан басталатын қосымша жалғанса, к, қ, п дыбыстары өзгеріп, ұяң г, ғ, б дыбыстарына айналады екен. Мысалы, айтатын болсақ, мысалы доп дегенде, добым деген кезде, жалғау жалғанған кезде, п әрпі б дыбысына айналған, Келесі 45-ші тапсырма. Сөздерді оқып, көшіріп жаз. Басшы, сарыарқа, досжан, теңізші, жазса, түнгі, ашса, сөзсіз, сөнбеді, жанбады. Сөздердің айтылуы мен жазылуын салыстыр. Жазылуы басшы, айтылуы балалар, айтылуында балалары С әрпі Ш әрпіне айналып кетеді екен, яғни басшы. Келесі сары арқа. Сары арқа сөзінде айтылуында ы әрпі түсіп қалады екен, Досжан. Айтылуында С дыбысы Ш дыбысына айналып кетеді екен, Жазылуы теңізші. Айтылуында Z дыбысы Ш дыбысына айналады екен, яғни теңізші. Жазса жазылуында
Ал айтылуында жазса, яғни з дыбысы с дыбысына айналып кетеді екен. Түнгі жазылуында, ал айтылуында н әрпі ың дыбысына айналады екен. Келесі ашса. Айтылуы ашша. С дыбысы ш дыбысына айналып кетеді екен. Келесі жазылуында сөзсіз. Ал айтылуында з дыбысы с дыбысына айналып кетеді екен. Жазылуы сөнбеді. Айтылуында н дыбысы м дыбысына айналып сөнбеді деп айтылады екен. Жазылуы жанбады. Бұл сөзде дәл сол сияқты н дыбысы м дыбысына айналып кетеді екен. Жанбады болады екен. Балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Арнамызға жазылуды ұмытпаңдар. Ең жақсы және алғашқы жауаптарды тек бізден ғана көре аласыңдар. Және де арнамызға жазылуды ұмытпаңдар.